Қайырлы таң, құрметті көрермен, тікелей эфирде хабар арнасының жаңалықтары сіздермен Сағыныш Әбікен. Еліміздің кей облыстарында дауылды ескерту жарияланды. Мұндай мәліметті қазгидромет мамандары келтіріп отыр. Бүгін ертең солтүстік Қазақстан және Павлодар облыстарында қардың еруіне байланысты өзендер тасуы мүмкін. Ал 26-30 наурыз аралығында батыс Қазақстан, Атырау, Ақтөбе облыстарында жауын шашын болуы ықтимал. Сондай ақ Қарағанды, Ақмола, Қостанай облыстарында қардың еруіне байланысты су көтерілуде мүмкін. Сонымен қатар жолдың көктайғақ болуына байланысты Астана қаласынан бағыт алған бірнеше жолдар жабылды. Олар Астана, Щучинск, Астана Қарағанды, Астана Қорғалжын, Астана Павлодар және Астана солтүстік Қазақстан облысы. Шығыс Қазақстан облысының Шиманайық ауданында табиғи сипаттағы төтенше жағдай жарияланды. Осы өңірдегі Уба өзенінде сең қозғалды. Азаматтық қорғаныс қызметтері күшейтілген режимде жұмыс істеп, халыққа сақ болуды ескертіп жатыр. Себебі су тасу қаупі бар. Жалпы Шығыс Қазақстан облысының 9 елді мекенде бірқатар үйді су алып, аулаларға жайылған. 600-ден адам құтқарушының көмегімен қауіпсіз жерге шығарылып, уақытша баспанамен қамтылды. Айта кетерлігі, өңірде медициналық көмекке жүгінгендер жоқ. Шиманайық, Секесовка, Өскемен, Горная, Ульбинка, Северная тасжолдарының бойын судан арылту жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ал Қатонқарағайда әлі де қауіп төніп тұр. Айта кетейік, кеше Глубокай ауданында да табиғи сипаттағы төтенше жағдай жарияланған болатын. Бүгін де кеше де оңтүстік Қазақстан облысынан, Алматы облысынан және Алматы қаласындағы республикалық жедел құтқару жасағынан құтқарушылар арнайы сол Шығыс Қазақстан облысына жіберілді. Шығыс Қазақстан облысындағы төтенше жағдайлар департаментінің құтқарушыларына көмек көрсету үшін. Сонымен қатар облысының бірнеше аудандарында қазіргі таңда төтенше жағдайлар режимі жарияланды. Ол режим осы ауа-райы тұрақтандырғанша сақталып тұрады. Ресейдің Кемерово қаласындағы сауда ойын-сауық кешендерінің бірінде болған өрттің кесірінен 37 адам көз жұмды. Оның 9-ы бала болуы мүмкін, дейді жергілікті құтқарушылар. Тағы 64 адам әлі табылған жоқ, 40-қа жуығы бала екен. Қазір өрт сөндірушілер 1,5 шаршы метрге аумаққа шарпыған қызыл жалынды толығымен ауыздықтағанмен нысан ішіне кіре алмай отыр. Себебі ғимараттың төбесі опырылып кету қаупі бар. Оның үстіне кей бөлмелердегі температура 600-800 градус шамасында. Осы оқиғаға байланысты жақын күнде Кемерово облысында аза тұту жарияланбақ. Қазіргі таңда өртке қатысты қылмыстық іс қозғалды. Ауғанстанның батысындағы Герат қаласындағы мешітте жарылыс болып, бір адам қаза тапты, тағы 8-і жарақаттанған. Бұл туралы жергілікті ақпарат құралдары полиция өкілдеріне сілтеме жасай отырып хабарлады. Дерек бойынша екі жан кешті мешітке баса көктеп кірмек болған, алайда күзетшілер бұған жол бермеген. Сол бойда лаңкестердің бірі үстіне байланған жарылғыш затты іске қосып жіберіпті. Ал екіншісін қауіпсіздік қызметкерлері жер жастандырды. Шабуылды Ирак және Левант лаңкестік тобы мойнына алды. Жарылыстан зардап шеккендердің барлығы қазір ауруханада. Мамандардың айтуынша, олардың көпшілігі ауыр халде жатыр. Солтүстік Каспий қайраңындағы Қашаған кенішінде тағы 4 жаңа жоба игеріледі. Қалам Каспен Хазар кеніштері толық зерттеуден өткізіліп, өндірісті іске қосудың тетіктері сарапқа салынып жатыр. Сонымен қатар Ақтоты және Қайран кеніштеріндегі мүмкіндіктерді зерттеу қолға алынады. Бұл 4 кеніште Қашағанға жақын маңнан ашылған. Айта кетейік, 2016 жылдың 42 айында іске қосылған Қашаған жобасынан 11,5 миллион тонна мұнай және 3,5 миллиард текше метр газ өндірілді. Бұл 1,5 жылдың көлемінде қол жеткізген жетістіктер. 2.5 million tons of oils. Біз ілеспе газды жер қойнауына кері айдау мақсатында күрделі инженерлік тәсілдерді қолға алдық. Бұл шешім Қашаған кенішіндегі мұнай өндіру көлемін тәулігіне 300 мың баррельге дейін арттырды. Осының арқасында біз жыл басынан бері 2,5 миллион тонна мұнай өндірдік. Ақтөбе қаласының іргесіндегі Сазда ауылдық округінің Бауырластар елді мекенінде жаңа амбулатория пайдалануға берілді. Медициналық мекеме мемлекеттік жекеменшік әріптестік негізінде салынды. Әлеуметтік маңызды жобаны іске асыруға 83 миллион теңге жұмсалған. Ауылдық амбулатория дәрігерлері 5000 адамға медициналық қызмет көрсетеді. Оның жартысына жуығы балалар. Жаңа ғимарат қажетті қондырғылармен толықтай жабдықталды. Соңғы жылдары бұл ауылдан жер телімдері беріліп, сырттан көшіп келушілер қатары көбейген. Округтің ескі бөлігінде
фельдшерлік пунктың тұрғындарды толық қамтуға қауқары жетпегеннен кейін амбулатория салу туралы шешім қабылданған. Жалпы өткен жылы өңірде мемлекеттік жекеменшік әріптестік негізінде 21 медициналық мекеменің құрылысы басталса, оның 17-сі халық игілігіне тапсырылды. Бұрын емханаға қалаға баратынбыз, қазір не ашылып жатыр, өте қуаныштымыз. Ауылымыздан жақын жерден мектеп бар, балабақшада бар. Мектептен жақында ашылды, бәрі жақсы. Дәрігерлер, бұл жерде жалпы тәжірибелік дәрігерлер, балаларға педиатрлар, осы жерде алғашқы медикал-санитарлық көмек көрсетті. Сонымен қатар, мына арнайы бейімделген мамандар, бұл окулист, оториноларинголог, гинеколог, хирург деген сияқты дәрігерлерді арнайы кесте бойынша осы жерге алып келіп, халыққа медициналық көмекті ұйымдастыруды жоспарлап отырмыз. Маңғыстау облысында наурыз айында өткен жомарт жүрек қайырымдылық шарасы аясында 3,5 мың отбасыға көмек көрсетілді. Алғыс айту күні басталған акцияға меценаттар, компания, мекеме басшыларымен қатар қарапайым тұрғындар да атсалысты. 25 күннің ішінде 25 миллион теңге жиналды. Қайырымды жандар жиған қаражатты 100-ге жуық ерікті жас көмекке мұқтаж отбасыларға жеткізіп берді. Қарттар үйіндегі қарияларға бағалы сыйлықтар жасалып, балалар ауылына 6 бірдей теледидар табысталды. Қайырымдылық шарасы аясында науқас балалардың еміне де қаржы жиылып, операция жасалды. Ақтау мен Жаңаөзен қалаларындағы қос бірдей тұрмысы төмен отбасыға баспана тарту етілді. Ақтөбелік зергер Болат Атыраубаев ұлттық өнерді қайта жаңғыртуды қолға алған. Шебер 18-19 ғасырларда жасалған бұйымдарды зерттеп жүр. Көненің көзі болған сәнді шекелерді жинап, солардың үлгісімен алқа, шолпы, жүзік сияқты бұйымдарды жасайды. Өңірде қыз-келіншектерден құрылған шолпы клубы да ұлттық нақышта жасалған шекелерге тиісті бағасын берген. Әсіресе қыздар арасында шаштарын шолпымен безендіретіндер көбейді. Ал 6 жыл бұрын ақжаулық даналардың қолдауымен ашылған клубтың мүшелері Ақтөбенің өзінде 5000-нан асады. Бірлестік бойжеткендер мен қыз-келіншектердің шашын безендіріп қана қоймай, тәрбие беруді де көздейді. Бұрмына байланған күмістің сыңғырын естіртпеуге тырысқан қыз бала байыпты қозғалып байқап басқан. Сәндік бұйымының тәрбиелік мәнімен қатар денсаулыққа да пайдасы зор көрінеді. Біріншіден елбасының бағдарламасы бар ғой, рухани жаңғыру деген. Соның әсері де бір жағынан тиіп жатыр. Екіншіден өзіміз қарапайым халықтың өзі ұлттық өнерге, соның ішінде зергерлік өнері бар, басқа да өнер бар, ұлттық сұраныс өте жоғары. Өзінің тарихын, өзінің мәдениетін сүйетін адамдар қазір көп. Қарағанды облысының Қарқаралы ауданындағы мемлекеттік мұраға ағаштан салынған аяда үйді паналап отыр. Мұнда өрт қауіпсіздігі мүлдем ескерілмеген, тіпті құжат сақтайтын сөрелер де ағаштан жасалыпты. Ең сорақысы сыз тартқан ғимараттан құжаттардың біразы бүлінген. 200 жылға жуық тарихы бар Қарқаралы жерінде құнды деректердің қатталып тұрғаны даусыз. Бірақ мынадай ғимараттан оны жоғалтып алуымыз әбден мүмкін, дейді директор. Қазір Қарқаралы мемлекеттік мұрағат қорында 280 мыңға жуық құжат бар, бірақ оны қоятын орын жоқ. Бұрынғы Егінді Бұлақ пен Талдау аудандарының құжаттары дәлізде тұр. Ғимараттың тарығынан қарағанда тұрған 100 мың құжатты да жеткізе алмай отыр. 2015 жылы жаңа ғимарат салынатындай жаңағы архивке жер телімін берген орталықтан. Ор жер телімі архивтің балансына алынған, бірақ енді әзірше осы ғимарат салудың қаржы жоқтығынан жалпы енді осындай сұрақ шешілмей тұр жаңа ғимарат салу. Ал жалпы Қарқаралы басында архивке сәйкес келетіндей құжаттарды сақтайтындай ондай ғимарат жоқ. Бүгін Қазақстан ұлттық құрамасы Венгрияның Фельдшут қаласында Болгариямен жолдастық кездесу өткізеді. Осыған дейін Қазақстан футболшылары 23 наурыз күні талайларды таң қалдырып, Венгрияны 3-2 есебімен ұтқан еді. Ұлттық құрама бас бапкері Станимир Стойлов өткен ойынды ұмытып, Болгарияға қарсы жаңа күшпен шығу керектігін айтады. Айтып өтейін, Қазақстан құрамасы кездесу қарсаңындағы жаттығу жұмыстарын Будапештте өткізіп, соңғы дайындықтарын пысықтады. Аталмыш ойынды хабар арнасы 21:25-те тікелей эфирден көрсетеді. Әзірге ақпараттар легі осындай жаңалықтарды хабар.кз сайтынан да көре аласыздар. Ал сағат 9:00-де орыс тіліндегі жаңалықтарды жіберіп алмаңыздар. Әріптесім Ботагөз Сарғұлова жүргізеді. Арнамыздан алыстамаңыздар.